Қостанай облысындағы жазғы лагерлердің бірінде балалар астан ұшынып ауруханаға түсті. Асханасынан шу шыққан демалыс орны жекешелікте тезілді. Мамандардың айтуынша лагерде ішкен кешкі астан кейін балғындардың іштері ауырып, жүректері айни бастаған. Денсаулығы сыр беріп, нысанның медициналық пунктіне қаралған балалардың жалпы саны 41-ге жетті. Оларға жіті гастроэнтерит деген диагноз қойылып, төртеуі облыстық ауруханаға жіберілді. Бүгінде олар жұқпалы аурулар бөлімінде жатыр. Қазір індет нышаны білінген нысанда жан жақты тексеріс жүргізіліп жатыр. Жазғы лагерде болып, лабораториялық зерттеулерге ауызсудың, тамақтың сынамалары алынды. Және де балалардан және де осы ас блогында істеп жатқан қызметкерлерден анализдер алынды. Қазір осы жұмыстардың барлығы лабораториялық зерттеу жұмысында жүріп жатыр.